сәлеметсіздерме, бұл Джон Либер таяқшаларына арналған есептеулердің екінші сабағы. Яғни біздер бірінші сабақта көбейтулер жүргізген болатынбыз, енді екінші сабақта қиын көбейтулерді шешетін боламыз. Ең алдымен бізде сұрақтар пайда болуы мүмкін. Осыған дейін біз 345-ті жетіге көбейткенде жай ғана қайталанбайтын сандарды көбейткен болатынбыз. Енді сандар қайталанған кезде не істейміз? Өйткені бізде жай ғана алдыңғы неге қарайтын болсақ, бұл 0-ден 9-ға дейін бір ғана таяқшалардан, каждый бір таяқшалардан тұратын болған. Енді бізде есептеулер жүргізейік. Мысалы, 122 санын 56-ға көбейтейік. Бізде 2 саны 2 рет қайталанып тұр. 2 рет қайталанса не істейміз? 2 рет қайталанса бізде 2 таяқша жоқ. Сонда 2 рет қайталанғанда біз тігінен осы қатарлардан ғана ала аламыз. Ал қайталанбайтын сандар таяқшалығы ретінде орналастырамыз. Бізде 56 саны қайталанбайды, сондықтан бұны біз таяқша ретінде алсақ, ал мынаны көбейтілетін сан. Көбейтілетін сан ретінде қарастырамыз. Енді есептеулер жүргізейік. 122 санына 56 санын қарастырайық. Бізге керек қатар 1, 2 және 2. Ең алдымен бірінші қатар бірінші амал және екінші и үшінші амал болып табылады. Енді 56-ның бірінші қатардағы саны бізде өзі болып табылады. Онға бір қадам жылжиып, келесі бізде екінші. Екіндегі диагоналдарды өзара біріктірейін және жазып шығайын. Онға бір қадам жылжыдым. 2, 1 және 1. Дәл осы қатарды мен тағы да онға бір қадам жылжимда, осы қатарды қайта жазатын боламын. 2, 1, 1. И жай ғана баған түрінде қоса саламын. Сонда, егер сандар 2 рет қайталанатын болса, бізде мына қатардан ғана алатын боламыз. Ал егер қайталанбайтын болса, жай ғана бірінші видеодағыда есептерді шығарамыз. Енді есепті біз қиындатайық. Мысалы, 18887-ні көбейтейін 26-ға. Бізде 3 цифр қайталанып жатыр, сондықтан біз оны мына тігінен алатын боламыз. Бізге керек сандар 1 және 8 3 рет керек, 2 және 3, содан кейін 7. Таяқшалар керек, таяқшалар 2 мен 6-ны орналастырып алдық. Енді есептеулерді жүргіземіз. 21-ші бізде бірінші қатардағы сан. Бірінші қатардағы сан ол өзіне тең. 26-ны жазып аламын. Онға бір қадам жылжиып, одан кейінгі 8-ші қатардағы диагоналдарды біріктіремін. 8-ді жазамын онға, одан кейін 6-ға 4-ті қоссақ 10, ойдағымен 1. Мына 1 мен ойдағымен 2 болып кетеді. Тағы да онға бір қадам жылжимда 8-ші қатар болғандықтан, тура 8-ші қатар мынаған тең, соны көшіре саламын. 8, 0, 2. Келесі бізде тағы да 8-ші қатар болғандықтан, онға бір қадам жылжимда тура осыны көшірем. Келесі бізде 7-ші қатар диагоналдарды біріктірем. Онға бір қадам жылжимда 2 санын жазам, және 4-ке 4-ті қосатын болсақ 8 және 1 сан. Әрі қарай баған түрінде қосамыз. 2, 16 ойдағымен 1, 8-ге 1-ді қоссақ 9, ойдағымен 1 мен 10 болады да, тағы да ойда 1 қалады. 8-ге 2-ні қоссақ 10, 11 ойдағымен, 6-ға 2-ні қоссақ 8, ойдағымен 9, 2-ге 2-ні қоссақ 4. Сонда бізде шығады 18887-ні 26-ға көбейткен кезде 491.062 сан шығады екен. Келесі. Енді есепті тағы да қиындатайық. Үлкен сандарды алайық. 1, 4, 5, 6 дейін. Осыны мен 289-ға көбейтейін. Бізге қайталанатын болғандықтан мұны біз тігінен алатын боламыз. Тігінен, яғни мына қатардан аламыз.
тигинен. Ал мына таяқшалар болот бизде. Кайталанбайтындар бизде үнемі таяқша болот. 2, 8, 9 таяқшалар керек. Орнына коюп аламын. Эң биринчи бизге биринчи катар, одан кийин 4-чү катар 2 рет керек. 5-чи катар 2 рет керек және 6-чы катар. Биринчи катар өзүнө тең жазып алам. 289. Экинчи катарды жазуу үчүн мен онга 1 кадам жылжыйм. 4-чү катардын диагоналдарын бириктирем. 6 жазамын. 2-ге 3-тү коссам 5, 8-ге 3-тү коссам 11 ойда, және 0-ге ойдагы мен 1 болот. Тағы да 10-га 1 кадам жылжыйм. Келесі бізде 4-чү катар. 4-чү катарды біз тауып койдук. Тура осыны жай гана 10-га 1 кадам жылжытуу аркылуу көчүрөбүз. 1. Келесі бізде 5-чү катар. 5-чү катардын диагоналдарын бириктирем. Эң соңку сан бізде 5. 10-га 1 кадам жылжыйм. 5 жазам. 0-ге 4-тү коссам 4. 0-ге 4-тү коссам тағы да 4 және 1 санын жазам. Бізде 5-чү катар 2 рет кайталанган, 10-га 1 кадам жылжыйм, және дәл осы катарды көчүрүп алам. Бізде ең соңғы 6-чы катар. Диагоналдарын өзара бириктирейм. 10-га 1 кадам жылжыйм, 4 санынан баштап, одан кийин 8-ге 5-ти койсак 13, ойдагы 1 мен, 2-ге 4-ти койсак 6, ойдагы мен 7 и 1-ди жазам. Осыны баган түрүнө коса саламыз. 4, 8, 16, ойдагы мен 1, 15, ойдагы мен 16, 1 ойда дагы да, 16, ойдагы мен 17, дагы 1 ойда, келесі бізде 16, ойдагы мен 7, 11, 1 ойда 4. Енді ол неше шықты екен? 144.556-ны 289-га көбейткенде 41.776.684 менін алады екенбіз.